Қарағанды археологтары қола дәуірінен бері сақталған шапашотпен құйрықты пышақ тапты. Көне заман жәдігерінің осы бір түрі Қазақстан аумағында алғаш рет кездесіп тұр. Тарихи құнды қазына турасында тілші тарқатады. Орталық Қазақстандағы қола дәуірі тастың кең қолданылуымен ерекшеленеді. Олардан тұрмыста да жерлеу рәсімінде де пайдалануға болатын құралдар жасаған. Осы жылы Қарағанды облысының Шет ауданында Талды археологиялық парк аумағындағы қазба жұмыстардан кейін құйрықты пышақ пен қола дәуірінің тұтқасы бар шаппашоты табылды. Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университет жанындағы Сарыарқа археологиялық институты ғалымдарының айтуынша, табылған заттар еңбек құралдарының бірегей түрлері. Біз қола дәуірін зерттейміз, сондықтан қазба жұмыстарында қола кезеңінің заттарын анықтадық. Қоладан жасалған найзалар, жебе ұштары, саналуан әшекей бұйымдар және керамикамен қатар биыл құйрықты пышақты табылды. Құйрықты пышақ жүзі екі жағынан да қайралып доғаға ұқсап келгендіктен осындай атауға ие болған. Ұшы өткір емес пышақ көп функционалды емес, тек арнайы бір қызметті атқаруға арналған. Бұған дәлел оның өзгеше формасы. Онымен қандай әрекетке жасалғандығы баршаға жұмбақ. Ал шаппашот танымал тұрмыстық құрал, алайда бұл жолғысы бұрын соңды болмаған тұтқасымен көзге түсті. Бронзовые тесла. Они вообще используются для... Қола дәуірінің шапашоттары ағаш өңдеуге арналған, олар сирек кездеседі деп айта алмаймын. Мәселен, осы жолы біз тұтқасы бар түрін таптық. Енді біз оны қалайша бекітілген және қандай материалдан жасалғанын білдік. Сапын ағаштан жасауға болар еді. Бірақ бұл жерде біз мүйізден жасағанын көріп тұрмыз. Талды археологиялық паркінде қайта жөндеу жұмыстары жүргізіліп тұрады. Қазір көптеген нысандар қалыпқа келтірілген. Тарихтан сыр шертер көне ескерткіштер Талды өзенінің бойында орналасып, болашақта туристердің сүйікті мекеніне айналуы мүмкін. Ағнұр Мырзатаева, Рустам Бараев, Николай Шевелев, 5-арна.